Қайырлы күн, достар! Мен сіздерді Millennium компаниясының қосымша бағдарламасы Авто Плюс деген бағдарламасыменен таныстырғалы отырмын. Оның маркетингін былай деп айтқым келеді. Сіз өзіңіз кірдіңіз 800 долларменен. Компанияның бірден бір шарты қоятын: міндетті түрде екі адамды алып келуіңіз керек. 800 долларменен екі адам алып келдіңіз. Ол екі адам екі адам алып келеді. Сол кезде сізге 3200 доллар шығады. 3200 доллар шығады. 3200 доллардың 800 долларын өзіңіз қайтып алдыңыз, салған 800 долларыңызды қайтып алдыңыз. 2400 доллар келесі столға кетеді. 800 долларды қайтып алдыңыз. 2400-і келесі столға көшесіз, екінші столға. Мынау бірінші стол, енді екінші столға көшесіз. Екінші столға 2400 доллармен кірдіңіз. Сіз жаныңызға екі партнеріңізді өзіңізбен бірге ала келесіз. Олар да 2400 доллармен кіреді. 2400 доллармен кіреді. Сонда бұл жерде сізге 4800 доллар шығады. 4800 доллар шығады. Бұл жерде ешқандай сізге ақша қайтарылмайды, коридор деп аталады. Келесі стол, үшінші стол. Үшінші столға өттіңіз. 4800 долларменен. Сіздің жаныңызға екі партнеріңіз келді. Олар да 4800 доллармен келеді. Екі партнер екі адамды алып келеді. Бұлардың әрқайсысы 4800 доллармен келді. Осы кезде сізге 19200 доллар шығады. 19200 доллар шығады. 19200 доллардың 4800 доллары реинвестке кетеді. Реинвест дегеніміз қосымша кошелек. Қайтадан айналымға түседі. А сіздің қолыңызға 14400 доллар түседі. 14400 долларға автокөлік алуыңызға болады, болмаса ақшалай алуыңызға болады. Өте қысқа және өте тиімді маркетинг, сондықтан да осыны пайдалана біліңіздер дегім келеді.